Жер мен көктей бай менен кедиядан болот, адасқанның ажалы Сириядан болот. Мүмкүби болашақты болжағанда есім сойын кино мен сериалдан болот деп неге айта салмады екен? Арамызда Эдуардо, Изабелла, Сулеймандар қаптап жүр. Алаш баласы ат қой үрдісінен жаңылып телехикаяларға тәуелді боп қалды. Одан өзіміздің экспо гүлдер мен саммитбектер жақсы ғой деймін. Ер есімі ендігі тағдырына әсер ететінін ұмыттың ба қазағым? Режиссер Ахан Сатаевтың 2011 жылы шыққан «Ликвидатор» деген фильмін көпшілік ұнатты. Аталған киноны көріп әсерленген соншалық, тіпті баласына бас кейіпкер Арсеннің есімін қойғандар бар. Мәселен, «Ликвидатордың» бас қаһарманымен аттас Арсен деген бұл бала қазір 2-ші сыныпта оқып жүр. Оқу үздігі. Кезінде мамам мен әкем мен бір мультфильм көрген. Сол жерде Арсен деген бала болыпты. Мықты болыпты. Ағасын қорғапты. Судан кейін мен туылғанда мені Арсен деп қойған. Балақайдың анасы Гүлзада «Ликвидатор» фильмін 2015 жылы Арсенге аяғы ауыр кезінде күйеуімен бірге көріпті. Сөйтіп олар бірге шешім қабылдап, осы есімді таңдаған. Фильмдегі Арсеннің нағыз азаматқа тән болмысы, қайраттылығы, ер жүрек батылдығы ұнапты. Арсен, яғни арыңа сен, арыңа сеніп өмір сүр деген сияқты. Сосын мен интернеттен іздей бастадық. Оны қарасақ, грек тілінен аударғанда жаңа батыр бол, яғни ер жүрек болсын деген мағына береді екен. Сосын қойдық. Фильмде Арсен берік айтқан, яғни оның жаңағы жүріс-тұрысы тік жүреді, кеудесін жоғары ұстайды. Бізде Арсен сондай. Тіп-тік жүреді, мектепте жаңағы қай жерде болсын, жалпы апайлар жақсы ұнатады. Арсеннің есімін ата-анасы қазақ киносын көріп қойғаны көңіл қуантады әрине. Дегенмен соңғы жылдары түрік телехикаяларының кейіпкерлері мен аттас кісілер көбейген екен. Статистикаға жүгінсек, қазір елімізде 3912 Сулейман, 471 Кемаль, 364 Миран және 245 Асла атты тұрғын бар. Сондай қазақстандықтардың арасында Адем, Серкан, Риян, Неслихан, Хуан, Бурак тәрізді есімдер кең тараған. Зерттеушілердің сөзінше түріктің біраз есімі қазақта да бар. Мәселен, Сүлейменді Сулейман, Мәдинаны Медине, немесе Асылды Асыл дейді түрік бауырлар. Біз әркімге бір еліктемей, барлығы жағынан ұлттық ерекшелігімізді сақтауымыз керек дейді мәдениеттанушы Болат Қорғанбек. Әсіресе өмірде ең көп айтылатын сөз, есім қоюда ұлттық құндылықтар ескерілуі керек екен. Дәстүрден ұзамау бұл жақсылыға келеді қай кезде де. Бұл ат деген оңай нәрсе емес. Бұл кәдімгі барлық дінде де бар. Адамның есімі өзінің тағдырын айқындайды деген түсінік. Бұрынғы ескі наным сенімде де бар, барлық дінде де бар. Ал кинотанушы Дана Әмірбек кино индустрия арқылы халықты төл дәстүрімізге тәрбиелеуге болатынын айтады. Алайда бүгінгі қазақ телехикаяларының деңгейі төмен екен. Шетелдік өнімдерден 20-30 жылға артта қалған көрінеді. Ондай сериалдарды жазу үшін кәдімгідей кәсіби біліктілік керек, терең білім керек, иә. Ал бүгінгі таңда сериалдардың төңірегінде жүргендер, олар ақша көзін табуды ойлайтын, әйтеуір жеңіл-желпі бәрін жасасақ, ең маңыздысы аудиторияға өтімді, рейтинг жинауға ыңғайлы сюжеттерден құрылып жатады. Маманның сөзінше, қазір сананы сериал билеген заман. Сондықтан ұлттық мәдениетімізді саф күйінде сақтап қалатын таптырмас тәсіл сапалы телехикая түсіру екенін ұмытпаған жөн. Алпамыс Файзолла, Жандос Манашев, Евразия 1-арнасы.